Сәлем, достар! Продолжаем тему «Собственно, настоящее время казахского языка. Сложная форма». Прежде чем начать урок, хочу сказать всем большой рахмет за подписку, за лайки, за комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Ставьте лайки, если вам урок понравился. Ал енді біз сабағымызды бастайық. Четыре глагола: бару – идти, келу в этом случае тоже переводится как идти, апару – относить, әкелу – приносить. Эти четыре глагола, в отличие от всех глаголов настоящего времени, сочетаются только с помогательным глаголом жатыр и принимают суффиксы а, е, и. Теперь эти четыре глагола рассмотрим по отдельности. Первый глагол – это бару, идти. В этом случае имеется в виду идти именно туда. Как она принимает личное окончание? Мен бара жатырмын. Я иду. Сен бара жатырсың. Ты идешь. Сіз бара жатырсыз. Вы идете. Ол бара жатыр. Он идет. Во множественном числе: біз бара жатырмыз. Мы идем. Сендер бара жатырсыңдар. Вы идете. Уважительная форма: сіздер бара жатырсыздар. Олар бара жатыр. Они идут. Например, мальчик идет к кошке. Бала мысыққа бара жатыр. Бала мысыққа бара жатыр. Красная машина едет в город. Қызыл машина қалаға бара жатыр. Қызыл машина қалаға бара жатыр. Следующий глагол – это келу, идти. Здесь именно сюда идти, да? Мен келе жатырмын. Я иду. Сен келе жатырсың. Ты идешь. Сіз келе жатырсыз. Вы идете. Ол келе жатыр. Он идет. Во множественном числе: біз келе жатырмыз. Мы идем. Сендер келе жатырсыңдар. Вы идете. Сіздер келе жатырсыздар. Уважительная форма. Олар келе жатыр. Они идут. Дети идут из школы. Балалар мектептен келе жатыр. Балалар мектептен келе жатыр. Синяя машина едет домой. Көк машина үйге келе жатыр. Көк машина үйге келе жатыр. Теперь глагол апару, относить. Именно относить туда. Мен апара жатырмын. Я несу. Сен апара жатырсың. Ты несешь. Сіз апара жатырсыз. Вы несете. Ол апара жатыр. Он несет. Біз апара жатырмыз. Мы несем. Сендер апара жатырсыңдар. Вы несете. Сіздер апара жатырсыздар. Уважительная форма. Олар апара жатыр. Они несут. Что ты несешь? Сен не апара жатырсың? Сен не апара жатырсың? Я несу книги в библиотеку. Мен кітаптарды кітапханаға апара жатырмын. Мен кітаптарды кітапханаға апара жатырмын. Теперь глагол әкелу, приносить. Приносить именно сюда. Мен әкеле жатырмын. Я несу. Сен әкеле жатырсың. Ты несешь. Сен әкеле жатырсың, ты несешь. Сіз әкеле жатырсыз, вы несете. Ол әкеле жатыр, он несет. Во множественном числе біз әкеле жатырмыз, мы несем. Сендер әкеле жатырсыңдар, вы несете. Сіздер әкеле жатырсыздар, уважительная форма. Олар әкеле жатыр, они несут. Она несет цветок в качестве подарка. Ол сыйлық ретінде гүл әкеле жатыр. Ол сыйлық ретінде гүл әкеле жатыр. Как образуется отрицательная форма? Она образуется с помощью ма, ме и суффикс «и». Например, мое сообщение не отправляется. Именно не отправляется туда. Менің хабарламам бармай жатыр. Менің хабарламам бармай жатыр. Сообщение не приходит. Именно не приходит к нам, да? Сюда не приходит. Хабарлама келмей жатыр. Хабарлама келмей жатыр. Чай не несут. Именно не несут сюда, имеется в виду. Шай әкелмей жатыр. Шай әкелмей жатыр. Домой не везут зеркало. Именно туда не везут, да, домой. Үйге айнаны апармай жатыр. Үйге айнаны апармай жатыр. Как образуется вопросительная форма? С помощью частиц ма, ме, ба, бе и вопросительное местоимение. Например, мы едем в аэропорт? Біз әуежайға бара жатырмыз ба? Біз әуежайға бара жатырмыз ба? Куда мы едем? Біз қайда бара жатырмыз? Біз қайда бара жатырмыз? Вы идете в столовую? Сендер асханаға келе жатырсыңдар ма? Сендер асханаға келе жатырсыңдар ма? Ты несешь кофе? Сен кофе апара жатырсың ба? Сен кофе апара жатырсың ба? Вы несете хлеб? Сіз нан әкеле жатырсыз ба? Сіз нан әкеле жатырсыз ба? Диалог. Мама, вы куда идете? Мама, сіздер қайда бара жатырсыздар? Мама, сіздер қайда бара жатырсыздар? Мы идем в гости к тете Алме. Біз Алма тәтенің үйіне қонаққа бара жатырмыз. Біз Алма тәтенің үйіне қонаққа бара жатырмыз. Какой подарок несете? Қандай сыйлық апара жатырсыз? Қандай сыйлық апара жатырсыз? Красивую посуду несу. Әдемі ыдыс-аяқ апара жатырмын. Әдемі ыдыс-аяқ апара жатырмын. Хороших посиделок. Жақсы отырыс болсын. Жақсы отырыс болсын. Достар, надеюсь, урок для вас был полезным. Рахмет за внимание. Сау болыңыздар.